Америка Құрама Штаттарының мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсон Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде әлемдегі ядролық қаруға қатысты мәлімдеме жасап, елімізді өзге әлемге үлгі етті. Оның пікірінше, атомдық арсеналдан өз еркімен бас тартқан Қазақстан дамып, өркендеп, қазіргі заманғы үлгілі мемлекетке айналды. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Ядролық қару Солтүстік Корея үкіметін сақтай алмас. Мұны Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде министрлер деңгейінде өткен кездесуде ақш мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсон ескертті. Американың бас дипломаты жаппай қырып жоятын арсеналдан өз еркімен бас тарту өркендеуге жол ашатынын айта келіп, бұған нақты мысал ретінде Қазақстанды келтірді. Атомдық қарудан арылу нәтижесінде Қазақстанға өзге әлем потенциалдық ядролық агрессор ретінде қарамайды. Және де ол Ресей мен Қытай үшін жауға айналған жоқ. Бүгінде Қазақстан өз көршілермен бейбіт өмір сүріп жатыр. Сауда қатынастарын мықтап дамыту үстінде. Ал Астанада болашақтың энергиясы мен Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктерін дүниеге паш еткен Экспо 2017 көрмесі өтті. Тағы бір сөзінде Тиллерсон өзінің кәсіби қызметі барысында президент Нұрсұлтан Назарбаевпен көп рет кездескенін айтты. Және де сол жүздесулердің бірінде ол елбасына атомдық қарудан бас тарту шешімі туралы да сұрақ қойған. Бұл заманауи мемлекет. Ол аймақтық және халықаралық қауіпсіздікке қомақты үлес қосып отыр. Қазақстан мұндай шешімнен тек қана ұтты. Президент Назарбаев бұл үшін еш өкінбейтінін айтып, оны өзінің жас мемлекеті үшін ең жақсы шешім деп атаған еді. Осы айдың басында Солтүстік Корея өз тарихында 6-шы және ең үлкен ядролық сынақ өткізіп, сутегі бомбасын жарды. Егер одан қауіп ақшқа төнетін болса, президент Дональд Трамп 26 миллион тұрғыны бар, бұл мемлекетті тұтастай жоятынын ескертіп отыр. Дегенмен Корей түбегіндегі дағдарысты дәл қазір әскердің күшімен еңсеру туралы шешім жоқ. Ал келіссөзді бастау оңай болмай тұр, сондықтан Қазақстан да Пхеньянға жарияланған санкцияларды қолдайды. Санкциялар туралы резолюцияларға әдейі бағынбау бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтау жолындағы ұжымдық әрекеттерге зиян тигізіп отыр. Әскери шешімді таңдау дей алмаймыз, ал келіссөздер процесін бастау оңай емес. Сондықтан санкциялармен қысым жасау дұрыс бағыттағы қадам. Естеріңізге сала кетсек, сәрсенбі күні Біріккен ұлттар ұйымында дүниежүзінің 50-ден астам елі атомдық қаруға тыйым салу туралы конвенцияға қол қойды. Бірақ оны ядролық бестік, яғни Ресей, Ұлыбритания, Қытай, ақш, Франция қолдайын деп отырған жоқ. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.